Сәлеметсіздер ме, әріптестер? Менің бүгінгі білім беру жобамның тақырыбы әртүрлі әдістерді пайдалану арқылы оқушылардың білімге деген қызығушылығын арттыру. Сондай әдістердің бірі сыни тұрғыдан ойлау технологиясы. Осы технологияның мақсаты оқушылардың кез келген мазмұнға сыни тұрғыдан қарап, саналы шешім қабылдауға үйрену. Сыни тұрғыдан ойлау технологиясы 3 кезеңнен тұрады. Бірінші, шақыру, қызығушылықты ояту, іске асыру, мағынаны ашу және рефлексия, ой толғаныс кезеңінен. Шақыру кезеңінде оқып үйренушінің өткен білімі мен тәжірибесін өзекті ету, оқушылардың іс-әрекетін белсенді ету, оқу іс-әрекетіне уәж қалыптастыру және оқу іс-әрекетінде оқып үйренушілердің жекелей мақсаттарын қоя білуі. Келесі кезең, іске асыру кезеңінде оқып үйренушімен жаңа білімді алу, белгілінің жаңамен ара қатынасын білу, түсінігін қалыптастыру және білімдерін жүйелеу. Жұмыс тәсілін ақпаратпен үйрену шақыру кезеңіне қойылған мақсаттарын қолдау болып табылады. Мысалы, инсерт әдісі жатады. Рефлексия бөлімінде оқушылар жаңа білімді беру, пән туралы бүтіндей көрініс жасау, мәселе өрісін кеңейту, оқу іс-әрекетінде жаңа мақсаттарды қою, оқып үйренушінің пәндегі дамуын бағалау және өзін-өзі бағалау бойынша жұмысы болып табылады. Сыни тұрғыдан ойлау білетін оқушы мынадай сұрақтар қоя біледі. Мен не білемін? Мен жаңаша нені білдім? Менің білімім қалай өзгерді? Мен осы біліммен не істей аламын? Білім білуі қажет, алдын ала сенімділік туғызу, білімдерін бір-біріне жеткізу, бұл мәселені шешуде осы білімдерінің әсер етуі болып табылады. Нәтижесінде, осы технология нәтижесінде оқушы еркін сөйлеп өз ойын жасқанбай айтуға үйренеді. Жұппен, топпен жұмыс істей отырып, бірін-бірін сыйлауға, шешімі табылмай жатқан мәселені ақылдасып шешуге ұмтылады. Бір-бірін оқытуға және дамытуға үйренеді, жағымды қарым-қатынасқа бейімделеді, ойы сараланған, дарынды шығармашыл тұлға қалыптасады.